еліміздегі мың жарымнан астам гидротехникалық құрылыстың үш жүзге жуығы әбден тозған бұл туралы үкімет отырысында төтенше жағдайлар министрі баяндады сырым шәріпхановтың сөзінше биыл су тасқыны болу қаупі жоғары болжамға сай қаңтар ақпан айларында ауа температурасы нормадан бір екі градус жылы болады оның үстіне қар қалың сондықтан алда жалда тасқын бола қалса жедел әрекет ету үшін қырық мыңға жуық адам он бір мың техника бес жүзден астам жүзу құралымен үш мыңнан астам мотосу әзірленді Деді министр ал үкімет басшысы бұл жағдайда қатаң бақылауда ұстауды тапсырып әкімдерге дайындықты қазірден бастауға тапсырма берді бүгінде еліміздің шамамен 90% процент аумағын қар басып жатыр Оның барлығы су тасқыны қаупін арттыра түседі қазірдің өзінде батыс қазақстан және қостанай облыстарында елді мекендерді су басып жолдарды шайып кеткен фактілер кездесіп отыр